Театр киімілгіштен басталады десек те, ер азамат театрға келген бас киімін фойеден шешіп, оны есік алдына кетерде киеді. Ертеде қолтықтаса келген қыз жігітті жігіті міндетті түрде бір қорап мәмпәсе әперетін болған. Бүгінгі театрдың тәртібі мен мәдениеті қандай? Мұны Лермонтов театрындағы бір сәт тарихтан білеміз. Әсем Алматының орталығынан орын тепкен алып ғимаратта орыс тіліндегі алғашқы спектакль өтпей қалды. Себебі театр құрылысы аяқталмаған еді. Еліміздегі орыс театрының алғашқы қойылымы Алашорда санасы Семейде тұсауын кесті. 1933 жыл Семей Треневтің «Любовь Яровая» спектаклі қойылды. Режиссері Юрий Рудковский. 1934 жыл Алматыда орыс театрының қайтадан ашылуы өтті. Бұл жолы Афиногеновтың «Қорқыныш» пьесасы көрермен назарына ұсынылды. Ғимарат салынған алғашқы күннен ақ жылына 7-8 жаңа спектакльді жұрт назарына ұсыну дәстүрге айналды. Гоголь, Чехов, Горький, Шекспир, Шиллердің драматургиялары негізінде сахналанған пьесаларға шымылдық ай қарашылды. Бұл Лермонтов театры Алматы қаласында орналасқан рухани, мәдени ордаларда ішінде ойы орны бар үлкен театр ордасы болып саналады. Осы театрда тек қана орыс ұлт өкілдеріне арналған қойылымдарды ғана қоймай, сонымен қатар қазақ халқының мәдениетін, қазақ драматургиясын дүниеге алып келген театрлардың бірі. Алматы жылдан жылға қарыштап дами бастады, халықта қалады өсті. 1930 жылдары бой көтерген сандар негізінен әкімшілік басқару ғимараттары саналды. Бүгінгі Наурызбай Батыр, яғни бұрынғы Октябрь көшесі бойында Ішкі істер министрлігінің мәдениет үйі есігін айқара ашты. Лермонтов театр ұжымы осынау ғимаратта бастапқы жылдарын өткізді. Қазір бұл шаһар тұрғындарына ұйғыр театры деген атаумен белгілі. Алматы қаласында салынған театрлардың барлығы сол кезде қолданған саясаттың шешімі бойынша неге келді деп айтуға болады. Себебі жаңа мен айтып өткенде осы Алматы қаласында Алматы Астана болғаннан бастап бізде осы Алматы қаласында көптеген ғимараттар бой көтереді. Олардың көбі осы Алматы қаласының орталығында Форумнов көшесі, Абай көшесінің бойында, Наурызбай көшелерінің бойында, сонымен қатар мына Абылай хан көшелерінде көптеген ғимараттар бой көтереді. 60-шы жылдары Лермонтов атындағы театр дүниеге келді. Ол дәуірдің сәулет жобасы мен көркем эстетикалық пішіндері сол кезде құрылған осы, яғни заманауи сәулетшілер қауымдастығы шығармашылық тобының талаптарына жауап беру керектін. 1937 жыл 10-шы съезді өткізген Қазақстан кеңесі конституцияны бекітті. Алматы Қазақ кеңестік социалистік республикасының әкімшілік орталығы деп ұйғарылды. Қаланың келбетін шырайландыру одаққа әйгілі сәулетшілер Гинзбург, Леонидов, Фридманға сеніп тапсырылды. Артист болу керемет мамандық. 66 жылдан бері осы ғимарат сахнасында бас рөлдерді ойнап келемін. Талай қызық пен қорқынышты бастан өткердік. Мен бақытты адамын. Театрда жүріп басты рөлді ойнамау бақытсыздық. Бұл ғимарат өмірдегі бірінші үйім, екіншісі пәтерім. Барша жұрт театрға ағылған өткен ғасырдың 60-шы жылдары бұл залда ине шаншар бос орын болмайтын. Тіпті «Собачье сердце», «Вишневый сад» спектакльдеріне жұрт кассаның әйнегін сындырып кірген қазір аңыз қылып айтуда. 50 жылдан астам ғұмырында ғимарат барды да жоқты да бастан өткізді. Аға буын актерлардың әлесінде 90-шылардың тоқырауында үйде жейтін нан таппаған олар рухани азықты сахнадан тапты. Қалай болғанда да залдан көрермен бір сәт толастаған емес. Қиын қыстау кезеңінің қызығы мен шырғы республикаға еңбегі сіңген артыс Михаил Токаревтің жадында жатталды. Әсіресе Алматыда жарықтың бір сөніп бір жанған кездері сахнадағы қойылыммен астасып жатты. Әлі есімде, сахнада «Собачье сердце» спектаклі жүріп жатты. Померанцев профессор Преображенский рөлінде. Бұрын 20 жылда бір өшетін жарық енді 2 айда бір сөнеттеп, монологын айтып ауыз жиғанша театрын жарығы кілт өшті. Көрермен мұны режиссердің тапқырлығы деп ойласа керек, ду қол соқты. Алайда қолына балауыз ұстап ортаға шыққан бас әкімші Алматы қаласы бойынша жарықтың сөніп қалғанын ескертіп, жұрттан кешірім сұрады. Театр сахнасындағы төтенше жағдайлар болған емес. Шамасы 80-ші жылдардың ортасы. Токарев Амадеяда Салеридің рөлінде. Сценарийге сай ашуға булыққаны сол еді, Алматыда жер сілкінді.
Мен сценарий бойынша сахнадағы алып төрт айнаны айналдырып кетуім керек. Бір мезетте айна да шыр айналды өзімде. Не болған түсіне алар емеспін. Жер табан астында қозғалып барады. Зілзаланың басталғанын сонда сездім. Залдағы жұрт сілтідей тынған. Жалғыз көрермен ғана сыртқа қашып шықты. Сізге өтірік, маған шын. Жер сілкініп біткен соң спектакль қайта жалғасты. Бір жылдары бұл ғимарат болмаған кезде қазақ-орыс труппасы бірге жүрді. Аратура қазақ актерлары орыс сахнасында қойылымдарын көрсетті. Хадиша Бөкеева, Жан Торин, тіпті Шакен Аймановтың өзі Бретті ролін тамаша сомдап шықты. Орыс театрының қазақ мәдениеті мен классикалық драматургиясына қызығушылығы еш сарқылған емес. Дәл осы сахнада алғаш рет Мұхтар Әуезовтің «Түнгі сарыны», одан бөлек «Қобланды» және Ғабит Мүсіреповтің «Махаббат жайлаңызы» жемісті сахналанды. Қазіргі таңда соны мына Лермонтов театрының қойылған қойылымдарының ішіндегі жұт қойылымын айтуға болады. Яғни бұл жерде жұтта сол қазақ халқының тарихын, тұрмыс тіршілігін, салт мәдениетін көрсететін бірден бір үлкен қойылым. Лермонтов театры өзіме сонысымен жақсы ұнайды, себебі яғни сонау алғашқы кезде құрылғаннан бастап осы күнге дейін өзге ұлт, тек қана орыс халқының ұлты емес, және де өзге де ұлт өкілдерінің театр сахнасында қойылатындығымен ерекшеленеді деп білемін. 1964 жыл. Театр орыс ақыны Михаил Лермонтовтың есімін еленеді. 1975 жыл. Ұжымға академиялық лауазымы қосылды. Бүгінде Алматының тарихи мәдени ескерткіші. Театрды құру қиында күрделіс. Мұндай жауапкершілікті тек ынтагерлер ғана қолға алады. 83 жыл бұрын көзқорқа қолбатыр болып құрылған Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театры бүгінде тыйымдар арасынан елеулі өнермен көзге түсіп жүрген ақиқат. Әйгілі «Лир патша», 13-ші палата, «Шиелі бақ» қойылымдары 80 жыл бойы репертуардан түспей келеді. Спектакльден шыққан соң қыздар киімнен киім қалдырмай үстімнен шешіп алатын. Естелікке бір түйір шүберек алуға таласып жатты. Тіпті бір бой жеткен пальтомды алып қашқан, әй қыстайды неге міндеп талай қызықты дәурен бастан өтті. Осындай думанды ғұмыр сыйлаған үшін театрға мың мәрте ризамын. Жылына 300-ден аса спектакль қояды. Қойылымды миллионға жуық алматылық тамашалайды. Қазақ театрынан айырмасы сол, мұнда тіпті 18 жастан жоғары көрерменге лайықталған спектакльдер бар. 80 жылдық ғұмырында ғимарат есігі 2006 жылы келушілерге таш шабылды. Онда да күрделі жөндеу жұмыстар басталған еді. Есесіне сахналық жарық пен дыбыс құралдары жаңаланып, суыту мен жылыту қондырғылары соңғы үлгіге көшті. Әлбетте, тарихи ғимарат әлі талай театр сүйер буынды тәрбиелеуге дайын. Заман алмасады, уақыт өзгереді. Семейде басталып, өзге ғимаратта жалғасын тапқанымен, біздегі орыс театрының тарихы мына сәулетте біте қайнасып жатыр. Лермонтов театры – Алматы тарихының бір сәті.